Hake. Ver dırs be. Der şahsı bana. Selim Esbiye. Tanıs bana ismi endi osum. Arıcan. Bekzat, men onda sırtta kütem ya. Bärimiz әбден қорықтыңыз ғой, әке. Ойымда ма, балам. Бәрі жақсы болады. Бірақ жүрегім қатты ұстаған кезде ең бірінші сені ойладым. Білем, мен саған өте ауыр сөздер айттым. Қастарыңнан кетіп қалдым. Қатты ренжідім. Оған ренжімеші, балам. Жоқ, әке. Уайымдамаңыз. Мен сізге ренжімеймін. Бастысы, сіз қазір жазылып кетіңіз. Рахмет, балам. Өсе келе бәрін түсінесің. Қасыңда досың ба? Иә, досым. Достықтарың ұзағынан болсын. Рахмет. Айтпақшы. Ертең сендерде финал емес пе? Жеңіске жет, балам. Білем, сен ең күшті футболистсің. Рахмет, әке. Мен жеңіске жетем. Так, время вышло. Пациенту нужен покой. Выходим, выходим. Әке. Выходим, выходим. Марлен. Бетке не болған? Ештеңе жай, біреулермен келіспей қалдым. Жас кезімде мен де сен сияқты болғам. Бәрін күшпен жеңгім келеді. Бірақ жылдар өте келе күш көрсету өзіңе де өзгеге де зиян екенін түсіндім. Жетістікке жету жолында мен көп қателестім. Ең жақын адамдарыммен ұрсып, араласпай да қойдым. Соның бәрі өзгелерді мықтырақ екенімді өзіме дәлелдеу үшін ғана. Сен маған қатты ұқсайсың. Сондықтан да мен жіберген қателіктерге сен ұрынбасаң екен деймін. Өзгелерге өзіңді мықтырақ көрсетудің қажеті жоқ. Тек сыйла. Сонда өзгелер сені құрметтейтін болады. Түсіндіңіз, әке. Балам, мен саған сенемін. Жолың бос. Кешіріңіз, кірсем бола ма? Кір.
шынымды айтсам, сені бұл жерде көрем деп күтпеп едім. Ойының алдында сол сіздің жағдайыңызды білуге келіп тұрмын. Мен үнемі сізге қарсы шығатын, айтқандарыңызды керісінше істейтінмін. Сол мінезім үшін сізден кешірім сұраймын. Бәрінен мақты екенін дәлдегім келетін. Міне, дәлелім. Қателеспейтін адам болмайды, Мәрлен. Бірақ сол қателікті түзетпей, ары қарай жалғастыра беретін болсаң, онда ол ақымақтық болады. Аға, бізге қашан ораласыз? Білмеймін. Кішкене үзіліс алсам ба деймін. Бәсекелестікті ұмытып, жеке өмірімді ретке келтіруім керек. Мәрлен, сен де басқа адамдармен қасарысуыңды қой. Жалғыз өзің бүкіл әлемге қарсы шыққаннан гөрі, бірге жүріп, бірге күресетін адамдар сізде. Түсіндім, аға. Жақсы, жазылып кетіңіз. Рахмет. Аға, тағы да кешірім сұраймын сізден. Финалға сәттілік. Жігіттерге де сәлем айт. Сен не істеп үшін мұнда? Ерназар ағай келдім. Не ауыр жатқан көріп күліп кетейін деп едім ба? Жоқ, мен ол кісімен сөйлесіп және кешірім сұрауға келдім. Сен жақсылап тұрып таяқ жеген сияқтысың ғой. Не болды сонша кешірім сұрайтындай? Мен ағайдан ғана емес, сенен де кешірім сұрауым келіп тұр. Менен көп артық сөздер болды. Мен кіжігітші болған жоқ. Кешір. Жарайды, Мәрлен. Мен оны ұмытып та кеттім. Жігітпіз ғой. Одан да финалды не істейміз, соны ойланайық. Иә, алда маңызды ойын. Ағайымыздың еңбегін жерге төкпей, бірігіп, бір команда болып жеңіске жетейік. Жалғыз ұлдан шықпай ма екен? Абзал. Есінде ме екеміз? Дорда бірге бір ойнап едік қой. Мен сол кезде ақ сені мықты ойыншы екенін мойындадым. Бірақ айтпадым. Ренжімеш, дос болайық. Жақсанды. Мен ағайға кіріп шығайын. Сосын финалда кездесеміз, досым. Жарайды. Аха, тоғызыншы этаждан алып қойдым. Так что, келетін болсын бүгін? Как-никак финал шығамыз ғой. О, сен керек десең 12-ші этаж. Қалайсың, Самат бауырым? Дәке, қалыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Қалай жұмыста? Жақсы, келіңіз отырыңыз. Алдын ала хабарласып ескертпедіңіз ба? Лично өзім шығып күтіп алатын ем. Жоға, өре болман, мына жерде өтіп бара жатып, бауырым, жағдайым біліп кетейін деп. Ой, Талғат деген Манаусский ойнап жүр. Жалпы сол балаң болашақ зор. Соның атын Талғат емес, талант деп қою керек еді. О, бауырым өз талантты ғой. Сол жері өзіме тартқан. Енді сіздер бөлексіздер ғой. Мен ойлаймын да, сол Талғатты жақсылап дайындап, 2 жылда ұлттық құрамаға жіберсек болады. Алдағы ойынға жігіттермен келем, Самат. Сол ойында Талғат бір-екі гол соғып көзге түссе,
Рахметің дайын. Алдындағы есіңнен шықпаған болар. Болды таке, уже соғып тұр ғой. Байындамаңыз, бәрі сіз үшін, мені білесіз ғой. Айтқан сөзімде тұрамын. Все, Самат. Ұят болып қалып жүрмесін. Байындамаңыз, жүріңіз, мен сізді шығарып салайын. Все, Самат, ойында кездескенше. Болды таке, уайымдамаңыз. Талғат сол матчта үздік бомбардир атанады. Все, давай, сенем. Жолыңыз болсын. Анау кім? Кім? Жаңағы сөйлесіп тұрған. А, дизайнер ғой. Қандай дизайнер? Ой, киімнің дизайнері. Өткенде сізге айтып едім ғой, бізге форма жаңарту керек деп. Содан жаңартатын болдыңдар ма? Жоқ, үлгермейтін болдық. Ертерек айту керек еді. Ерте демекші, менде конференция бап кетуім керек. Жеңіс керек бізге. Самат Арстанұлы, жеңігі деген мүмкіндіктеріңізді қалай бағалар едіңіз? Сұрағыңызға рахмет. Біздің командаға жеңіске жетуден басқа нәтиже керек емес. Сондықтан барымыз салып ойнаймыз. Арстан Дүйсенұлы, алдыңғы бапкерге не болды? Неліктен тура финалдың алдында бапкер ауыстырдыңыздар? Ол аяғасының ауыр жарақат алып қалды. Қазір ауруханада ем алып жатыр. Біз оның сауығып кеткен күтіп жүрміз. Бауыржан Серікұлы, және де сізге сұрақ. Бүгін Ақбұлақ командасы жеңіліс тапса, клубтың ары қарай тағдыры не болмақ? Біздің клуб осы финалға жету үшін біраз қиындықтан өтті. Команданың жеңетініне мен сендім. Бірақ инвестор үшін тек қана сенім ол аз болады. Егер бүгін біз жеңілетін болсақ, онда команданың құрамы мен басшылығын түбегейлі өзгерістер күтіп тұр. Рахмет. Жігіттер, жиналып дұрыстап ойнайық. Так, команда, жиналыңдар. Тез, тез! Бәрің, мен айтқан тактикамен ойнайсыңдар. Ұқтыңдар ма? Естілмейді. Талғатпен ойнаңдар. Талғатқа көбірек пас беріңдер. Абзал неге негізгі құрамда жоқ? Ол запаста. Исосын Марлен. Кімнің, қашан, қай уақытта шығатын шешетін мен, ұқтың ба? Жігіттер, бүгін финал. Бүгін бәріміздің тағдырымыз шешіледі. Егер осы ойында ұтылсаңдар, онда финалдың ешқандай мәнісі болмайды. Ұқтыңдар ма? Шо-шо, жиналыңдар, алаңға, кеттік, кеттік.
жазу керек. Жап, жап ананы. Атқандай. Ар. Бірге, бірге жүріңдер. Soktar! Ne istiyorsunuz sendir, he? Ne ana oyundarın? Bərin şetlerine lağız üsündür. Hey, Aydos! Aydos, tutamaysın da dop dursan. Sen şaskan! Jürsün aldasıp, men sana kancaretten pas ver! Pas ver talgatka! Sen şi! Bekzat! Bekzat, közüme qara. Hey, kelgen adamdı karsalasın. Tutaysın, ötkizmeysin. Sen şi! Ana Ерназар ағайларын дым үйретпеген ғой сендерге. Ол бізге көп нәрсе үйретті. Ағайыңа сөз қайтарып жақсы үйреткен екен онда. Біз неге бір тактикамен ойнап жатырмыз? Қарсылас команда бәрін жаттап алды уже. Марлен, орныңа отыр. Бір гол соқпайынша осы тактикамен ойнаймыз. Ұқтыңдар ма? Мен қас келем. Эй! Эй, өтініш, екінші таймға дұрыстап жинақталып шығыңдар. Мына тактикамен точно салмаймыз, жігіттер. Бір нәрсе өзгерту керек. Сен маған не деп өте бергенің? Финалда жеңеміз дегесін. Енді қайда? Балдар мүлдем дайын емес. Жаңа ойындар масқара. Бөке, сіз түсініп тұрмын. Қазір барып балалармен өзім сөйлесем. Бір амал табамыз. Ертерек жасау керек еді амалды. Сен маған ренжіме. Егер жеңілетін болсақ, басшылықтың бәрін ауыстырамын. Бәке, достарыңыз көрінбейді ғой. Қайта сол достарыммен келмегенім жақсы болды. Ұятқа қалар едім ғой. Қой, Тәке, уайымдамаңыз. Әлі екінші тайым бар ғой. Мен жаңадан тактика ойлап таптым. Қасын қолданамыз. Талғат обязательно гол соғады. Көреміз қазір тактиканы. Болды, уайымдамаңыз.
жаңағы сөйлесіп тұрғанда айтам. Дизайнер, өткенде айтып ем ғой. Иә. Не туралы әңгімелесіңдер? Не істейсің сен оны? Ол ешқандай да дизайнер емес. Ол саған ақша беріп, сен оның адамын командаға алғаныңды білмейді ғой деп бедің. Өз қалтаңды ойлағаннан бүкіл клубқа зиян тиіп жатыр сенің. Мына миыңға сол кіріп шыға ма жоқ па? Мен бәрін команда үшін істеп жатырмын. Егер менен артық бапкер боламын десең, барып айт ана жігіттерге қалай ойнау керек деген. Айт бар. Айта алмайсың ба? Менің жұмысым араласпа. Арстан аға. Ой, Ерназар, дер кезінде келдің ғой. Қалайсыңыз? Жақсы. Ойын қалай болып жатыр? Ойын деген масқара болып жатыр, Ерназар. Шот қанша? 3-0. Бірінші тайм болса бітті. Не істерін білмей тұрмын. Білгенде ақша қарыппын ғой. Не дейсің? Аға, мен бір нәрсе ойластырып қойғанмын. Бірақ сіздің көмегіңіз керек. Алаңдама. Толықтай қолдаймын. Кеттік онда тезірек бірақ. Жақсы. Қалайсыңдар жігіттер? Жақсы ғой, өзіңіз қалайсыз? Көріп тұрғандай. Қалай? Мен осылай жүрсіз бе? Жоқ. Толық жазылып болғанша осылай болады. Не болды? Ойын жоғалтып алған сияқтысыңдар ғой. Иә ғой, Самат қой. Бізді басқа схема бойынша ойнатып жатыр. Соның айтқанын істейміз деп ұтылып жатырмыз. Так, команда. Оппа. Сен не істеп жүрсің? Кім шақырды мынаны? Балаларға көмегім керек болады деп өзім келдім. Е, сен алдымен өзіңе көмектесіп алшы. Амандасып болсаң бар кет. Бұл жерге артық адам керек емес. Бұл жерде артық адам болу емес. Сен мені бұл жерге бас бапкер ретінде шақырдың, дұрыс па? Енді не ойынның ортасында мына мүгедекпен алмастырғың келіп тұр ма? Сен аузыңа келген сөйлей берме. Осының бәрі Ерназардың арқасы. Бұл болмаса ойында болмайтын еді. Ал сен боссың. Оны сен шешпейсің. 5 минут қалды, дайын болыңдар. Көңіл күйлерін түсірмеңдер жігіттер. Мен сендерге құр қол келген жоқпын. Арстан аға, жігіттерді шақырыңызшы. Қалайсыңдар жігіттер, біз сендердің бапкерлерінің жоғарғы лигадағы достарымыз. Ойындарында бұрыннан бері бақылап жүрміз. И мы не верим, что команда Ерназар проигрывает. Ребята, и сбросите все лишнее с головы и идем к победе. Соберите себе бой, жигитер. Докажите, что Ерназар не просто так прикатил. Ереке, скесет, зоинды бақылаймыз. Рахмет, жігіттер. Келгендеріңе үлкен рахмет. Жақсы жігіттер. Жігіттер. Тренировкадағы қарсылар естеріңде ғой? Иә. Yeah. Yeah. Екінші таймда сол схема бойынша ойнаймыз. Бәріне дайын болыңдар. Уақыт аз. Бірақ мүмкіндік бар. Ең басты ештеңе ойындамаңдар. Бұл кәдімгі қатардағы күнделікті ойындардың бірі деп есептеңдер. Иә, түсініп тұрмын, сендерді қазір жауапкершілік қатты қысып тұр.
Таудың басына шыққаннан кейін төмен қарай құлдырауға қорқып тұрсыңдар ғой. Бірақ қазір төмен құлайтын кез емес. Ары қарай, жоғары қарай өрмелеуіміз керек. Ал, дайын болсаңдар. Бүгін сендердің жеңетін күндер. Ақбұлақ, алға! Жігіттер, жиналайық. Алға, Ақбұлақ! Защита. Жігіттер, бірге, бірге, бірге. Кет, контратака. Абзал, аспа.
Бекзат. Кабарам. Ал, құттықтайым. Рахмет. Негіз жай үшін ойнағанбыз ғой. Жақсы ойнадыңдар. Аржан. Иә. Yeah. Мен сенмен бірге Кореяға барам деп шештім. Сен менімен Кореяға? Иә. Yeah. Негіз тосын сый жасаймын деп ойлағам. Бірақ айтпауға шыдамадым. Жоқ, Бекзат, сен Кореяда не істейсің? Қалай не істейсің? Сен жанында болам. Әлі сен қаламайсың ба? Жоқ, барғаныңды қалаймын ғой. Онда шешілді. Адам өз қалағанын істеу керек. Айдос. Кел ол. Ал. Құттықтаймын. Жақсы ойнадың. Рахмет, пап. Айдос. Түсінем. Сен маған ренжігісің. Бірақ мен саған барынша жақсы болсын дегем. Жақсы болсын деп военный училищеге бергіңіз келді ме? Мойындаймын. Ол кезде менікі дұрыс болмады. Сен кетіп қалған кезде саған таңдау қалдырмағанымды түсіндім. Өмір бәріне бір-ақ рет берілгеннен кейін әркім жаны қалаған нәрсемен айналысқаны дұрыс. Шын айтып дұрыс па, пап? Иә. Тіпті TikTok-ыңды түсіре бер. А, бірақ бүгінгі голыңнан кейін футболды қалдырмағаның дұрыс деп ойлаймын. А? Ал, құтты болсын, балам. Жолдастарың мен жеңістеріңді өздерің тойлатыңдар. Мен үйде болам. Жақсы. Жарайсың. О, Бауыржан Серікұлы, ал құтты болсын. Айттың ғой отамыз деп. Айттың. Бірақ кімнің арқасында жеңіске келдің? Менің тактикам арқасында? Түр жасамай ақ қой, мен бәрін білемін. Сенің әкең сыйлағаннан сені жазаламаймын. Жай ғана жұмыстан шығардым. Қалай сонда? Самат. Сен боссың. Бауыржан Серікұлы. Мұндай ойын көрмегелі көп болды. Рахмет саған, Ерназар. Оның бар балалардың еңбегі. Мен жай ғана көмектестім аға. Міне, осындай көмекші керек қой бізге. Арыстан аға, мен қазір формада емеспін. Біз жоғарғы лигаға өттік, Ерназар. Енді сен балаларға тіптен керексің. Мен ол жағын өз бапкермен ақылдасуым керек. Түсіндім. Кездескенше, Ерназар. Жақсы. Айда ханым. Сіз менің мәңгілік бапкерім болуға келісіңізді бересіз бе? Иә, келісемін.